Өңір басшысы Ғауез Нұрмұхамбетовтың төрағалығымен Солтүстік Қазақстан облысының өңірлік кадр комиссиясының отырысы өтті. Жиында кандидаттарды резервке қабылдау мәселесі қаралды. Іріктеу 5 кезеңнен тұрды. Үздіктердің қатарына өту үшін 35 жастан аспаған, жоғары білімді және 3 жылдан көп еңбек өтілі бар азаматтар қатысты. Барлығы 167 өтініш түсті. Соңғы кезеңге 34 үміткер жолдама алды. Отырыстың қорытындысы бойынша облыстық кадр резервіне 20 жерлесім бізді алу туралы шешім қабылданды. Олар 2 жыл бойы жергілікті мемлекеттік органдардың түрлі лауазымдарына конкурссыз орналасуға мүмкіндік алды.